Барлық жерде осы осознанность жайлы айтылып жатыр, иә. Мен әдейіге орысшасын айтып жатырмын, сіздерге түсінікті болсын. Қазақша саналылық деп аударылады. Оны қалай арттырамыз білесіздер ме? Осознанность артқан сайын біз өмірге басқа көзбен қарай бастаймыз, иә. Өмірдің краскаларын, Алланың бізге берген нығметтерін шынайы сезініп, демек шүкірлігіміз де шынайы шыға бастайды, иә, иншалла. Ол үшін не істейміз? Ең бірінші, осознанность арттыру үшін толығымен жауапкершілікті өзімізге аламыз. Мен өзімнің өмірім үшін өзім жауаптымын. Анаға ренжіп, мынау маған көмектеспеді, тағдырға ренжіп, Аллаға ренжіп, әр нәрсеге ренжи берген кезде осознанность кете береді. Екінші, толығымен ересек позициясына өтуім керек, иә. Бала позициясында болған кезде барлық нәрсеге ренжігіш, маған болмады, ананы хочу, мынаны хочу. Бала не істейді? Ана алғым келеді дей береді да, бірақ қалай алғысы келетінін білмейді, ол әрекет жасамайды. Тек қана дай дей береді да, иә, бала анасына. Тура сол сияқты бізде істегім келеді, жасағым келеді, барғым келеді, жақсы өмір сүргім келеді деген сияқты айта береміз, бірақ қалай деген жолды іздемейміз. Сондықтан осознанность қосқыңыз келсе, неге деген сұрақтың орнын қалай деген сұраққа алмастырыңыз, иә. Үшінші нәрсе, ешқашан кінәліні, прям ешкімді кінәламаңыз. Кез келген ситуацияда мүмкін емес, әйтеуір бір алатын сабағымыз бар. Кінәліні емес, всегда выход іздейміз. Миыңызды осыған тәрбиелеңіз. Яғни боларсы болып қойды, енді выход қайда деген сияқты да. Осы үш нәрсені жасай беретін болсақ, Алла бұйыртса, тәрбиелейтін болсақ, осознанностьқа миымыз үйренеді, Алла бұйыртса. Сіздің де, біздің де саналы, сапалы өмір сүруімізді Алла нәсіп етсін.